Сәлем, достар! Кезекті заказдарыммен бөлісейін. Бұл жолы мужской, ерлерге арналған футболкалармен бөлісейін. Осы цветінен бердік, бордовый. Матасы өте қалыңдау, қатты қалыңдау емес, енді жазға былай болады. Качествосы өте жақсы жасалған және де оңбайды екен, бір жуып көрдік, сапасы жақсы. Ал бағасына келетін болсақ, 2464 теңгеге шықты. Күйеуіме өте ұнады. Кезекті футболкамыз ақ түсінен бердік. Бұның матасы өте қалың екен және бұл жазға болмайды, себебі жұқа емес, жазда өте ыстық болады екен. Бұны бір күн салқын кезде кимесеңіз, бірақ матасы өте әдемі екен. Качествосы жақсы, матасы хлопок. Сатушыдан сұрап алдық, бірақ бір минус сол, матасы қандай екен, қалың ба, қалай екенін сұрамаппыз, сол бір минус. Ал бірақ өте әдемі футболка және де бір плюсы, размері тура келді. Келесі біздің заттар, бұлар жазға киетін шлепкалар, аяқ киімдер келді. Бұл заказ еді және клиентіме өте қатты ұнады. 619 теңгеге осындай сапалы затты алғанына өте қуанды. Негізі качествосына сөз жоқ. Келесі затымыз бұл балетка. Клиентім өзіне алды және жеңіл екен деді, иісі жоқ екен деді. Өте сапалы. Небәрі 14 күннің ішінде өте тиімді каргомен келді. Ал бағасына келетін болсақ, 1511 теңгеге осындай керемет, әдемі, сапалы балетканы алды. Және размерге келетін болсақ, размерді негізі продавецтен жақсылап сұрап алыңыздар, себебі кейбіреулер маломерка болады, кейбіреулер большемерка болып келеді мүмкін. Сондықтан соны тиянақтап, өздеріңіз үшін жақсылап сұрап алыңыздар. Ал кейбіреулер сызғышпен өлшеп жатады екен.